Парламент сенаты рейдерлікке қарсы күресті күшейту, кәсіпкерлік қызметті мемлекеттік органдармен лауазымды адамдардың заңсыз араласуынан қорғау, және бағалы металдардың заңсыз айналымына кедергі келтіретін шараларды күшейту мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасын екі оқылымда қарап қабылдады. Бұл депутаттардың бастамасымен әзірленген заң жобасы енді қылмыстық процестік кодекстерге прокуратура туралы және бағалы металдар мен асыл тастар туралы заңдарға өзгерістер мен толықтырулар енгізілмек. Сенаторлар аталмыш құжат ел бизнесінің жұмысына заңсыз араласқандарға қатысты қылмыстық жауапкершілікті күшейтуге жол береді деп отыр. Қазақстанда кәсіпкерлікке заңсыз араласқандарға қатысты қылмыстық жауапкершілік күшейеді. Сенат қабылдаған рейдерлікке қарсы күресті күшейту құжаты осы мәселені қамтып отыр. Егер бизнестің жұмысына заңсыз араласқан лауазымды тұлғаның кінәсі дәлелденсе, ол 5 жылдан 8 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Бұған дейін бұл жаза түрі 3 жылдан 7 жылға дейін болатын. Енді рейдерлік жасауды ұйымдастырғандарды да қылмыстық жауапкершілікке тарту қарастырылған. Себебі өз ісін дөңгелетіп отырған кәсіпкерлерге қатысты заңсыз кедергілер көп, дейді депутаттар. Орындарды заңсыз басып алу, бопсалау, жасанды құжаттар жасап, бизнесін күштеп тартып алу деректері орын алуда. Прокуратура мұндай деректердің барын жоққа шығара алмады. Құқық қорғау органдар барлық тергеу әрекеттерін жүргізу керек. Олар сол кәсіпкердің құжаттарын алып қояды, мүлікпен операцияларды тоқтатады, тінту жасайды, кәсіпкердің және оның қызметкерлерінен жауап алады. Яғни бизнесті негізсіз қылмыстық құдалау арбитаға тартуға өте қауіп бар. Сол үшін депутаттар қосымша шара ұсынды. Сенаторлар келтірген дерекке сүйенсек, шағын және орта бизнеске қатысты жүргізілген тексерудің әрбір бесіншісі кәсіпкердің құқығын бұзу арқылы орын алған. 9000 заңсыз қозғалған әкімшілік өндіріс, 3000 заңсыз шектеу тіркелген. Дегенмен соңғы 3 жылда Қазақстанда жалпақ тілмен айтқанда рейдерлік бабы бойынша 3 тұлға ғана сотталған. Жаңа заң жобасы кәсіпкерлікке заңсыз араласуды тоқтатады деп сендіреді депутаттар. Мысалы, тексерулер, жүргізу тәртібін бұзу, лицензия беруден заңсыз бас тарту, қызметті заңсыз тоқтату, жеке кәсіпкерлік субъектісін қайырымдылыққа және өзге де іс-шараларға құқыққа қайшы мәжбүрлеу, бизнеске елеулі зиян келтіруге әкеп соққан жеңілдіктер мен преференцияларды қолданудан заңсыз бас тарту, қолданбау немесе кедергі жасау сияқты іс-әрекеттер енді қылмыстық кодекстің 365-ші бабымен заңды кәсіпкерлік қызметке кедергі келтіру деп сараланатын болады. Отандық кәсіпкерлерді рейдерліктен және құқық қорғау мен бақылаушы органдардың заңсыз әрекеттерінен қорғауға арналған құжат бизнестің дамуына қолдау болады деген үміт бар. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.